Сәлем, достар, құрметті «Өзгергім келеді» челленджіне қатысушылар! Менің есімім Махаббат болады. Мен ең алдымен Ахметбек Нұрсила ағайға өзімнің ерекше алғысымды айта кеткім келеді. Көп адамдардың сабаққа қатысу құнын төлеп қатысуға мүмкіндігі жоқ. Барлығы өздерінен білімсіздігі арқылы неше түрлі сөз айтады. Оның қатарында мен де болдым. 10 күндік челленджге қатысып, мен өз ойымды өзгерткенім жайлы айтқым келеді және мендегі өзгерістермен сіздермен бөліскім келеді. «Өзгергім келеді» челленджі маған не үйретті? Ең алдымен мен өз эмоциямды басқарып ұстауды үйрендім. Өкпе, реніш, ызаның бізге ешқандай да пайдасы жоқ екенін түсіндім және төрт құбыланы түсіндім. Тапсырманы бірге бір орындау арқылы менің өмірімде көптеген өзгеріс бар. Алғыс айтуды, қуаттану сабағы арқылы өз энергиямды көтеруді, түрлі медитациялар арқылы мен жүрегімнің тыныштығын тыныштандыра алдым. Және барлықтарыңызды осы «Өзгергім келеді» челленджіне шақырғым келеді.